кездесуге қатысушылар бүгін біздің елбасы кітапханасында қонақта елбасының сол теміртауда еңбек жолын бастаған кездеді әріптестері елбасының жан жақты тғасын өмірбаянын мемлекеттік саяси қызметін ашу соны қоғамға жеткізужастарға көрсет міне сондықтан біз кездесулерді ұйымдастырды кеше кездесу белді қоғам және мемлекет қайраткері орабае бүгін сол кездесуетаасып жатыр жұмыстың ауымын ол кісінің қандай белсенді қызмет атқарғандығын өмірде қандай ұстанымдары болғандығын жеткен жетістіктері туралы сол кездегі В городу Тимиртау в этом году, 1 октября, исполняется 70 лет. Вот представьте, 58-59 годы, когда приехала молодежь на строительство казахстанской магнитки, на освоение цехов этого громадного производства. Сколько городу было? Всего ничего. Он младенцем еще был, этот город. И практически от того, каким был поселок Самаркандский, как раньше назывался город, он очень мало изменился. Затем по решению Центрального комитета КПСС, это Центральный комитет Москва, вы знаете, это очень высокий в тот период был орган. Он был направлен секретарем подкома Карагандинского металлургического комбината. Гордость нашей страны и нашего города, конечно. У нас появилась новая больница. Стал нормально работать Завод ТУС – это институт, высшее учебное заведение при в комбинате, где проходили практику студенты. У нас появился прекрасный стадион «Металлург», ледовый дворец, у нас появился плавательный бассейн «Жаста», металлургический техникум. смотрит, чтобы сделать все необходимое для того, чтобы было лучше людям. человек для него это главное біз расында нұрсұлтан әбіштың мызы болып істедік нұрсұлтанды сол не айтқан сияқты секретарь парткома онда москада тағайындайды бәрі москвада шешетін сол кісі жұмысқа келді мен бірінші цех бар бірінші цех болғанда ол ыстық цех бірінші се әлі де жұмыс күрделі ең бір жақсы комбинаттың цехы сонда мен жаңағдан начальник кісімен болып істеймін бірінші бригад комбинаттың өзіе брі орындалды артынан Сон қарағанда мен әрбір жұмысты ол кісі өзі тексеріп өз көзімен көріп содан кейін жұмыс дұрыс шешім қабылдағансол жерде болған т енді жи айтуға болмайды анау одан кейін ештеңе болмады деген ол цехта бүгінге дейін жаныдағана үш түрлі өрт болады бірақ содан кейін болған жоқ осындай мыңдаған алтынншы жылы кішкентай балалар сіздер сияқты жап жас балалар едік ойымызда ештеңе жоқ бірақ мынандай алтын біздің еліміздің соған деп В 1991 году, вы это, молодые еще не знаете, у нас был большой ЧП. Листопрокатный цех номер три произошел пожар. И больше половины цеха, как вам сказать, от купол, представляете, это, это крыша цеха все это там полистирол были щиты и пожар был и все это обвалилось это на агрегаты ну думали все теперь мы не восстановим а этот период был 91 год когда знаете СССР уже на ладан дышал свои государства еще они не построили как вот республика Казахстан ну такой переходный период был ну думали все теперь наверное не восстановят но в это время, на наше счастье, я думаю, в апреле месяце Верховный Совет Казахстана ССР избрал президента Нусутана Абища Назарбаева, и он приезжает к нам в город, призывает, привозит с собой трех министров союза назначения, там по электропромышленности, черной металлургии и создает штаб по ликвидации этого бедствия и буквально он был где-то в числа 15 мая и э, он быстро создал штаб и закипела работа и как были ее времена когда в период строительства работа закипела в три смены и быстро восстановили цех и вот это вот стремление чтобы быстро сделать в тот период я считаю это героический труд и еще мне Хотелось бы напомнить вам о его поставленной цели, это Астана. Вы помните, когда молодая республика, было очень тяжелое время, не было электричества, мы без света сидели, а он в то время выдвинул идею о переносе столицы нашей республики, это, в целеноград в бывший. Ну тогда мало кто верил, наверное, да? Особенно вот наше поколение, думаю, зачем это так? А он доказал, что это необходимо. И вот своим упорством, вы теперь, многие родились, наверное, в Астане, видите, какой это прекрасный стал город. И вот это полностью заслуга Нурсултана Абишича. И я, молодежь, призываю, что быть, брать пример нашего лидера и добиваться тех поставленных целей, которые вы перед собой ставите. Спасибо за внимание. сәлеметсіздер ма құрметті жастар енді оқуда қой өте жақсы оқидымынау орысша қазақша бірдей көп оқығандығы белгілі болып көп жігіттер қазақ ауылнан келген қазақша орысша онда жақсы сөйлей алмайтындар енді математика физика жақтан өте жақсы болшыд бірақ оны философия келгенде ақтап соны түсіне алмай қлып жүрген кезде нұрекең өзі соны түсіндіріп жаңағы жігіттерге өзімен біресі айтып е көмектесетіндей содан кейін олң кісінің бір жақсы қасиеті достыққа беріп, енді міне біз оқуға түскенімізге елу үш жыл болды танысқанымызға содан бері құдайға шүкір әлі кездесеміз кездесіп тұрамыз қарағанды облысына келіп қалса теміртауға келсе әр уақытта бізбен күздесіп кездесіп әңгімелесіп өткен кеткенді ескеқалып дегендей өзім өзі кішкентай кезінде мінезі адамды шақырып кей бақыт енді о қазіргі елбасы президент болып отырғаннан кейін ел шақтап, не айтарымыз білмей отырғанда көтеріп мен баяғы айтатын сөздерің болса кішкене бос бостап отырыңдар олмадарде кішкене жігерлендіріп қояды сол сияқты ол кісі достыққа өте берігі адам біздің жаңа айтты ғой комбинатта неше түрліол өкілдері жұмыс істеді сол жас кезінен бірге істеген жаңағы басқа өкілдермен бірге жақсы достас болып жақсы адам болса сонымен достаса береді сол уақытта көрген енді өзінің тәжірибесі шығар мына ел басқанан кейін ел басқарғаннан кейін мына ассамблея народа астана деп ұйым құрды өйткені біздің осы мемлекетіміздің тұрақтылығы мемлекетіміздің байлығы сол елдің арасында халықтың арасында достық болсаіқрметті Джас Дустар, Шахар Дандарун Загадур Ахмед. Нам изначально повезло с президентом с малых лет, с вашим возраста. Я был знаком с ним с 18 лет. У нас как бы государство советское, оно было, скажем, закрытое по тем временам. Вот. Вот. И мы стремились как-то бы, находить время, чтобы с ним поговорить, пообщаться, тем более сам по себе, он очень притягательный такой человек, от него стоит аура доброжелательности, добропорядочности, причем с большим чувством, скажем, юмора. Если человеку чем-то трудно, он может даже словом поддержать, даже вот тот Арханы Братьевич отметил же, его пословицы, вот этот вот как бы, как бы задел. Черки, черки, это, не давайте, а после да? это сказано полунамеком, но в то же время это имело место, правильно, а вот это вот его отличает. Вот. И на больших событиях, вот мы всегда присутствуем в главой государстве на первой инаугурации, и на больших событиях, и на съездах, и это вот и, и по другим бытовым, бытового характера, да, события он вот, никогда нас не ставил, э, не отделялся, до пор э, как бы поддерживает отношения. Вот это вот э, надо бы нам, э, нашим молодежи, чтобы росли на примере на примере первого президента. Кстати, у нас есть в области такое движение на базе политиков, мы называем политехом в народе. Государственный технический университет сегодня называется, да, Карагадинский Вот это вот э, существует программа воспитания молодежи на примере э, первого президента Республики Казахстан.